Ақтөбеде бизнес жобалар байқауы өтуде. Оған тек ауыл тұрғындары қатысты. Облыстық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырған шараға 141 адам өз жобасын ұсынып, нәтижесінде 20 адам жеңімпаз атанды. Байқауға қатысушылардың ең жасы 19-дағы студент болса, үлкені зейнет жасына жеткен жан. Ауыл кәсіпкерлерін қолдау мақсатында ұйымдастырылған байқау туралы тілшіміз айтып берсін. Дания Рысқұлова Шалғайдағы Мұғалжар ауданының Ембі қаласынан келіпті. Омарташылықпен айналысатын келіншек кәсібін кеңейткісі келеді. 30 ұядан жылына 100-ден келі бала алып, ауылдастарының сұранысын қамтамасыз етіп отыр. Климаты құрғақ өңірде арабаптау оңай емес. Маусым сайын қолайлы жер іздеп көшіп жүреді. Дегенмен өмірлік кәсібін тапқан Дания қиындыққа мойымаймын дейді. Бұл байқауға қатысқан себебім шамалы қаражат керек көбейтуге. Өзімнің қазір жұмыс істеп отырған жобам тек қана осы семьямды асырауға жетіп отыр да. Үлкейткім келеді ары қарай. Еділбай тұқымды қойдың басын көбейту, көкөніс сақтайтын қойма салу, тігін шеберханасы мен монша кешенін, наубайхана мен шаштараз ашу, тіпті құмды жерде құлпынай өсіру сынды жобалар үздік деп танылды. Аталған нысандардың бәрі ауылда ашылады. Кәсіпті бастап кетуге кәсіпкерлік палатасы мен облыс әкімдігі нақты қолдау жасап отыр. Дуарды ары қарай да қадағалаймыз. Біз қолымыздан келген жаңа банктармен таныстырамыз. Біз осы отырған аймақтық палаталарға деген ары қарай бүкіл қолдау көрсетіп, палатаның жанында өзіңіз білесіз, мына орталық бар, біз кәсіпкерлер қолдайтын. Қазір облысымызда 440 мың экономикалық белсенді тұрғындардың осы шағын орта бизнес субъектілерінде 135 700 адамы жұмыспен қамтылып отыр. Олардан 10 айдың қорытындысы бойынша 94 миллиард теңге салық түсіп отыр. Ол өткен жылмен салыстырғанда 12% артық. Байқауда берілген ақшаға ешқандай пайыздық үстеме қосылмайды. Кәсіпкер жобасын іске асырып, шаруасын дөңгелеткеннен кейін қаржыны қайтарады. Бұл өз кезегінде өз ісін жаңа бастаған жас кәсіпкерге қолдау болмақ. Жүлдегерлер жобаның күрделілігіне қарай 300 мың теңгеден бастап 3 миллион теңгеге дейін грант алды. Бұл жолы қаражат қоры 30 миллион теңге болды. Оны халықаралық қайырымдылық қоры мен облыстық әкімдік бөлді. Байқау қорытындысы бойынша омарташы Данияда жеңімпаз атанып, 1,5 миллион теңге алды. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.